Мен Әзірхан Бекзат Басшылы Бейнеу ауданы әкіміне үміткер ретінде тіркелдім. Кешегі маған қатысты сотқа бойынша бүгін мәліметтер білуге келгенде жаңа телефоннан енді соттың шешімі заңсыз. Себебі соттың міне қаулысында 23 қаулысында күшіне енетін уақыты көрсетілген. Сот қаулысының шағын прокурор апелляциялық өтініш хатын қаулы табыс етілген күннен бастап 10 тәулік ішінде күшіне енеді. Яғни ол маған бүгін табысталды, әлі 10 күн уақыт бар. Енді азаматтық кодекстің, әкімшілік кодекстің 10-шы бабына сәйкес кінәсіздік презумпциясы, яғни өзіне қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс қозғалған адам кінәсі осы кодексте көзделген тәртіппен дәлелденген және өз өкілеттіктері шегінде істі қараған судьяның органның заңды күшіне енген қаулысымен белгіленгенге дейін кінәсіз деп есептеледі. Яғни аталған заңдылықтарға сәйкес соттың шешімі шыққанымен мен әлі кінәсіз болып есептелемін. Себебі ол қаулы күшіне енген жоқ. Алайда Маңғыстау облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Әбілов Елубай Жақайұлы төраға, сонымен қатар Маңғыстау облыстық сайлау комиссия төрағасының орынбасары Жармағанбет Айтуаров, яғни Жәку деген азамат телефоннан соғып Бейнеу аудандық сайлау комиссиясының төрағасы Таңат Амалбаевқа қысым жасап жатқандарын естідім телефоннан. Менікі сөйлеу, сондықтан да тиісті органдар Әбілов Елубай Жақайұлына төрағаға, сонымен қатар Жармағанбет Айтуаров төрағаның орынбасарына тиісті шара алуыңызды сұраймын. Сайлау комиссиясының шешімін күтіп отырмын. Қазір мен заңгерлермен хабарластым, қорғаушыларыммен. Маңғыстау облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Әбілов Елубай Жақайұлының атынан, Жармағанбет Айтуаровтың атынан қазір жоғарғы сотқа, тиісті органдарға арыз дайындалып жатыр, қорғаушыларының атынан. Қазір табысталатын болады. Екі азамат заңды түрде жауап беретін болады.